Ресми түрде сізге айтатыным, 55 жобаның ішінде тек қана бір жоба бойынша мемлекеттік кепілдік бар. Ол Нұр-Сұлтан қаласының LRT жобасы. Қалған жобалардың бәрі ол жекеменшік жобалар көбісі. Жекеменшік жобалар болмағанда ол жақта мысалы Самұрық-Қазына басқа ұлттық компаниялар бірлесіп жұмыс істесе де ол жерде мемлекеттік гарантия кепілдік жоқ. Тек қана LRT бойынша кепілдік бергенбіз. Басқа жобалар, мысалы, қазір ғана айтып кеттім, Қапшығайдың қасында жаңа электр станция күн қуатын пайдаланатын, ол жекеменшік жоба. Сарыарқа автопром, ол да жекеменшік жоба. Тайыншымай, ол да жекеменшік жоба. Басқа да жобалар, бәрі жекеменшік жобалар, Қытай бизнесі және Қазақстан бизнесі бірлесіп жасап жатқан.